Мен бұл мен Абзал, достар. Короче, қалайсыңдар? Иә, бүгін видеода бізде дейтін, короче, 99 күн орманда өмір сүрме деген, ой, өмір сүрме деп қой, 99 күн орманда деген ойынды ары қарай жалғастыратын боламыз. Видео ұнаса, лайк басып, каналға подписаться басуыңызды. Алып кеттік, достар. Короче, алдыңғы бөлімде біздер дейтін 6-8 күн ақ өмір сүруге болатынбыз. Енді ол жерде себе кетті, достар. И, достар, сол кезде, достар, мен салған уақытта, достар, азаннан тұрып қарасам, білесіздер ме, достар, 90 просмотр жиналды уже. Нәтиже деген өте керемет, достар. Әшейін мен ойлағанмын ғой, 10-15 просмотр ма жинай сала ма деп. Сөйтсем, достар, ондай емес, 90. Айбай, достар, достар, мен ені мен қостым ба, не? Айбай, достар, ахей, ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, бұл мен Абзал. Достар, короче, ренжімеңдер, бағанадан бері мен микрофонды өшіріп қойыппын, басқандай болып едім. Еба, қарап қарасам, микрофон өшіп тұр ғой, достар. Кешірім сұраймын, бір ақ минутқа, бұл бір ақ минут максимумға. Сондықтан да ренжімеңдер енді, қарап барыппын енді бері. Так, бір баланы құтқарып тастайық уже, достар. Еба, мен ойласаңдаршы, достар, бағанадан бері көп сөз айтып тастағанмын. Давай, өлтірші сен, бар, бар, бала, өлтір, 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 өлтір. Так, достар, айбай, еба, мен сонда вообще микрофонды қосып қойып, қоспағанмын ғой мен. До того аш мен қоспай отырмын ғой, достар, сөйлеп жатырмын. Еба, достар, кешірім сұраймын, кешірім сұраймын. Бір ақ минутқа максимум, дым етпейді. Так, мына жақта ғой, әжетхананы көріп тұрмын, сол жақтағы сундукты ашамыз. Үшінші левел ма уже отты? Қалай? Тамақ әкелші, тамақ, тамақ, родной, тамақ әкел. Достар, мен салған видеоға, достар, потологын қойып тастапсыздар сіздер. Еба, достар, потологын қойған, қойып тастапсыздар. Еба, достар, 90, почти 100 болайын деп тұр осы видеоға да. Осы видеоға 1000 просмотр жинайықшы, достар, 1000 просмотр. Давай, максимум қанша, примерно 50 лайк жинай аламыз осы видеоға. 50 лайк жинасақтар, жинасайық, жинасаңдар, достар, алмаздар ойнатамын осы неде. И бүгін, короче, ертең түнде ивент болады екен осы ойында. Ол ивентке қатысатын кезде, достар, мен видео түсіремін. Айбай, анада не, инопланетян бар екен. Инопланетянның несі, короче, не даты. Так, так, ұрып алайық. Ух, мына осы найза бар ғой, найза ұнайды маған, бар ғой, достар. Так, осыларды жеп алайық. Так, осыны да жеп алайық, достар. Так, таң атты ма, таң атқан жоқ па или? Так, мына жақта бір а, баланың сандығын ашып қайтайықшы барып. Бала отыр, міне. Е, неғып отырсың? Еба, 49-шы левел, прикинь, достар, вот, 49-шы левел. Так, балаға барып қайтайын. Мына жақта ма? А, міне тұр. Ана металлды ала салайын енді, металл, бара жатырмын ғой үйге. Мынаны ашпағанда да ғой, кигі вообще ашпапты да ғой. Мынаның бүткіл етті алсаңдаршы. Қазір жер үлкейтеді, достар, бесінші уровеньге көтереді, прикинь, достар. Ебать, таң атты қазір. Ана бейнефотты беремін анаған, анаған. Ойбай, ырысқа ұрсын, ырысқа не беріп тұр, ырысқа. Так, бір стейк апарып, апарып жеп аламыз. У, анау тұр ма? Тұр ғой. Так, хорошо, мешок алып алу керек маған деген, өте керек маған сол. И сосын револьвердің оғын ба, бір екені аламыз ғой примерно. Жерді үлкейтіңдер, жерді үлкейтіңдер өліп жатыр ма? Өлсеңдер, өліңдерші деген. Неден өлесіңдер? Вот дейді, маған сол керек. Так, бә, так, маған вот не керек, короче, ол менде бар. Так, кеттік. Ал, достар, мына жаққа қарай луттап көрейік. Мына жақта бірдеңе бар ма екен дегендей ғой. Так, мына жақта ештеңе жоқ па? Менде револьверде 12 оқ, ой, 14 оқ дегенде. Так, мына жақтан көмірін алып кете салайық енді. Үлкейтеміз ғой қазір. Басынан бір, екі, үш ұрып өлтіреміз ғой. Үш ұрып өлтіреді екен. Мықты, мықты деген, мықты десек те болады бұл найзаны. Мықты дегенде мықты бірақ. Ой, не деп кеттім мен, короче, сөзім деген көп болып кетті. Так, револьвер ненің оғын алып алайық. Дробаш па еді аты, не еді? Ух, еба, мынандай темірлерге келдік па, не уже? Мына жақ бензин алып кетейікші. Достар, мен, короче, мынандай бір жаман әдетім бар да. Қазір алам, алам, алам деймін да, басқа жерлерді луттап кете беремін ғой тегі. Мә, мына жақта найза жатыр ғой. Короче, мынаны талдырайық. А? Мә, е, мә, айбай! Мына беріп келеміз, достар, беріп келейік та. Көкте тұр. Мынаны беріп келейік анаған. Еба, револьвер түсіріп тұр ғой. Тоқта, мен қазір ананы беріп қайтайын. Бір стик алып алайыншы, бір стик керек болады. Барып беріп қайтайын ананы. Тиге, давай, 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 давай. Еба, сразу түсе ма? Ка, ол 3-4 күннен затын да алайын хотя бы. Бауырым. Жатсаң, жата берші сол жақта. Керек емессің сен маған. Жата беріңдер, сендердің нелерің түседі. Давай, мынаған беріп қайтайық, беріп қайтайық, беріп қайтайық. Мә. Айбай, грант. Такс алайық. Айбай, әңгіменің. 73-ші лвел от. Анаған барып қайтайықшы екеуіне, чоқтарға. Бандажым жоқ па, мен немен барамын? 25 штук, достар, ебать. Штук дейді. Хайтис, копичка, рипчи чиди дейді, короче. Түн жақындап келе жатыр дейді, ал бізге бәрібір. Сәл бұғы шықса, бұғы шықса, осы екеуі кінәлі. Қай жақтарында өлгенсіңдер? Мя, милиция. Е, қойшы, бұғы. Қойшы, мен аналарды құтқарып алайын да. Ойбай, аналар жатсыздар, қара. Қаш, қаш, осы жақта тұра тұрайық. Торт жеп ал. Келе жатыр бәле. Қақтасың, ке, бұғы. Bu ne? Bu ne? Ей, қойсайшы, ей. Қой едім. Ей, қасқыр жүр ғой жақта. Ей. Айбай, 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 айбай. Тоқта, кір, кір, кір. Так, құтқарам. Кетші. Блин. Да, ұйықтаймын мен, короче. Не понял, не мен. Ей, оған шығар, е, танатшы ол. Мә. Танат ма не? Бүйтейік. Бүйтіп тұрса кететін шығар, иә? Блин, достар. Айбай, мен сөйлеуді ұмытып. Бар, кет ар. Так, мыналарды құтқарайын, зая болып жатыр ғой. Боқтадым бірақ. Достар, кешірім сұраймын, боқталып кеткеніме. Бензиндерді алып, бензин алып. Бензин алып. Иваннан не аяғы жоқ па, немене пәле? А, аяғы бар екен ғой. Ой, аяғы бар екен ғой, мен просто. Так, мынаны алайық. Ух, бақалар шықты ма не уже? Келіңдер, бақаларына қарамай не, бақаларына қарамай не. Не мынау артынан қуып жүр? Өлтір алсам. Ой, қасқыр, сен керек емессің маған. Мен ашып алайыншы сұмдықты. О, медицина. Ой, медицина деп қой. Короче, мына жақтан. А! Кеттім мен, қаштым. Бақалар шықты, достар, бақалар. Қойыңдаршы, қасқырлар, енді сенімен сөйлес. Е, бана қуып келе жатыр мені. Кет, ой. Қойыңдаршы, керек емессіңдер маған. Қой, қасқыр, қой, қасқыр, қой. Қасқыр, қой. Ой, мә, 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 мә. Айбай, достар, жерім күйді. 10 минут болды видеоның басталып кеткеніне. Айбай, 26 темір. А, міне, міне, міне. Мына жақта екен бастықтарынан. Мыналардың. Бір кіл түсіп қалыпты да ғой мыналар. Ой! Айбай, ебать, қайға ұшып мені? Мә, кесеші. Ой, кілтті асаңдаршы енді. Айбай, өлтіреді аналар, ей, жынды екен ғой аналар, тентек. Тентек қой мыналарың, тентек. Ет, ет жеп алайын. Ешек, ешек. Ей, өлесің га. Ай, сорлай. Кілт түсті ма? Кілт түскен жоқ. А, түсті. Өлтіресіңдер мені. Қасқа қойсаңдаршы. Екі атам. Саған не керек па, е, баға? А, тірілші. Қасқаны. Қасқа, давай, давай, қуыңдар соны. Барып кілттерімді алып қайтайын. Ө! А, тірілді дейді. Мә, екі кілт шықты. Мына жақта бір кілт бар екен. Еттерін жинамашы, берші маған сонымен. Ай, өлші. Ей, мынау өлмей. Айбай, мынау мені өлтіре жазады, прикинь. Е, мына жақтан шықты ғой. Қасқа. 57 от, прикинь, достар. Деньги 57 ғой, ебать па. Аңғара аналар. Тупо ұстады. Короче, кеттік, мен де іздеп қайтайын бақа. Мыналар қаяқты неге ашып жүр? Мыналарды не ашып жүрсіңдер сендер негізінде? Қой, ей, қой, қасқыр, қой, мен сені өлтіріп қоямын га. Тірі қалғың келсе өлмей ақ қой. Ой, өлмей ақ қой деп қой, не істемей ақ қой. А, міне мына жақта бір кілт. Ей, ана не қайда? Үй қайда? Үй қайда? Міне мына жақта да бір кілт. А, кілт жоқ екен. А, мына жақта ғой. Ой, бля, ой, топас. Кеттік, сол жаққа барайық. Бос шықты ма не? Қай жақтан шықты? Короче, мынаны аламыз. Болт рот дегенді аламыз. Айбай, бақа өлтіріп жатсыңдар ма, е? Е, өлтірмеңдер бақа. Жамыр жауар. Е, прикол ұстап кетеді де. Е, мені құламайтын жүрсің сен. Қатып қалыпты сырт. Бак, менде бак. Черттың алдынан өтейікші. Еба, достар, менде бак болып жатыр, бак. Бак. А, бак кетті. Бұғы да кетті. Короче, бүйтейік, бағанағы жер қайда? Бәле, мына жақта бәрі бар екен ғой, мен көрмегенмін ғой бағана. Так, не қылса, кілтті алайын деген едім. Бақамен, ана қызыл бақамен төбелесіп көрмеппін мен. Инфо 1. Бүгін атака жасайды екен еще. Шығып кетті мыналар, а, шығып кетті. Так, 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 так. А, міне. Ух, міне кілт шығарып алдым. Әне, так. Мына жақта дым жоқ. Мына көмірлерді алайық. Повезло бізге, достар. 25 сатсет. Сиғыза бересің ғой сиғаны. А, мына жақта біреу өліп қапты ғой. Ногалары жатыр, ә? Так, мына жақта луттамапты ғой мыналар. Көмірлер деген көп береді ғой. Еба, мен қарным ашып жатыр, блин. Тез қарын ашады да бұл ойында, менде бар ғой. Ана жақта қасқыр өлтірген ба біреу? Кеттік, достар, ананы жеп қайтайық. Ой, қасқа. Мына нені ала салайыншы, үйге бара тұр екен. Бізде ана инопланеталар шыға ма? Менде 18 ой, 18 көп. Бір екен ашып жатыр әйтеуір. Үш кілт болды ма? Үш кілт. Біреудің тілі ма? Ой, қой. Ананы сұқып қояйықшы, достар. Так, біз әлі үш адамбыз, иә? А, деңгей, а! Деңгей әлі, деңгей әлі не екен ғой? Әлі 5-ші уровень ба? Былай ұлттап қайтайық та. Алтын сандықтарды ашамыз ғой, мә, топас, мен кілт жинап жүрмін ғой. Міне, міне, мына жақта кілт бар екен. Е, сен бала, ойланшы кішкене. Өлтіріп тастамайды деп ойланбайды, е, осылардың. Әй, кілт берші, кілт берші, тез тез, ей. Ан, басы босы тұр. Кілт берші деймін, бош, ей. Ей, бош айналайын. А, міне. Кілт. Не беріп тұр мынау? Радио не істеймін? Ай, кілт керек маған, кілт. Кілт керек маған, кілт, кілт, родной, кілт. Кілт бере салсам болды, кете қаламын. А, міне. Осыдан кілт береді. Точно? Иттің боғын беріп тұр ғой маған, кілт бере ма десем. Ай, бір соғып алайық, содан кетеміз. Е, сұққанша не қылса, мына жақтағы босты өлтірейікші. Келе жатыр мынау маған қарай. Е, өлсеңдер, өле берсіңдер өздеріне. Ой, зайвал шықты. Ей, айналайын, мен оттың қасында жүрмін ғой тегі. Ойлансай кішкене. Балық көп береді кішкене. А, бос қайда, бос, бос. Бері келді, бос. Ей, мынауың қасқа не істеп жүр ей? А, бүгін атака жасайды екен ғой. Үшеу ғой аналар. Төртеу да тоу. Өліп қалды, прикинь. Кел ал, келші ал, келші ал. Ал, достар, қараңдар, мынаны қараңдар. Өл. Айбай, айбай. Ал, өлші, ал, ал, өл, ал, өл. Ей, атпай ақ қой. Еба, револьвердің оғы түсті. Айбай, достар. Үлкейді ал, чё там? Ей, сен емес. Ой, екеуін де келіңдерші, екеуін де шашып. Ой, қасқа сен, шашып. Өлтірші. Айбай. Е, мыналардың еттерін жеп алу керек еді. Өлесің бе, родной? Айбай, үш алтын сандық көрініп тұр екен. Барамыз. Меттім, джим, не дейді достар? Қуа ма? Так, мына етті, екі ет жеп, достар, анаған барайық. Кеттік. Ана, так, үш алтын сандық ашылыпты, достар. И сосын сол алтын сандықты ашқаннан кейін, достар, менде екінші баланы құтқару деген ой тұр. И сосын, достар, не қылса, мынандай бақалардың патшалары шығып жатса, оларды өлтіріп, кілттерін алып, босымен төбелесеміз. И сосын маған 5 алмаз береді. Сондай миссия, короче. Ана мединицаны аштық қой біз примерно. Бұл емес. Осы жақта өлген ана екеуі. А, мына, типа, мына жақтан, короче, мына жақта, достар, айтып кетерім, мына жақтан балық аулау керек, достар. Неге десеңіздер, короче, айтам. Бұл жақтан балықты аулау керек, достар. Мына үй өлтіріп тастаймыз ғой сені. Ой, кілт шыққан жоқ қой. Достар, бұл жақтан балықты обязательно аулау керек. Акула шығады дейді, достар, қазір көретін боламыз. Блин, достар, видео 20 минут болып кетті. Қазір өшіретін шығармыз видеоны, достар, тоқтататын шығармыз. Е, қойшы, заебал, қойшы, айналайын, қойшы. Мына жақтан балық алмай ақ қойшы. Желание жоқ алуға. Қойыңдаршы, қойыңдаршы. Сендермен төбелесетін желанием қашып кетті ғой. Жата берсеңші сол жақта өліп. Мен ашпаймын, короче. Сандықтарды ашып алайыншы, достар. Ана қызыл топор, қызыл топор ең мощный топор дейді ғой. Содан бірақ мықтысы бар, бензопила. Сол түсіп кетуі мүмкін дейді ғой андай класстан ше. Е, не беріп тұр, айналайын, мына классты алмаған жөн ма, алған жөн ба? Алмаған жөн сияқты ғой, мынандай мынандай заттар бермейді ғой мынандай класс алғанда, достар. А, тонап жатыр екен ғой, ана шығып келе жатыр ғой. Мынандай класс мен нахуй алдым да, сыр несі кетіп бара жатыр. Луттасам, лутташы, айналайын, ары бері луттайық кішкене. Бізде луттауымыз керек болады. Так, қазір темірді бар ғой, 100 қылып жіберетін сияқтымын мен натуре мынандай не темірлермен ше. Видео 21 минут болды, достар. Так, сағат неше болды? Сағат деген сағатты көрмей жатырмық қой біз. Қазір түн батады, и вот сол кезде ебать болады қазір түн батса. Менде баг па, достар? Менде баг шығар, иә.